Осы форсаж түсінбеймін бар ғой. Басында бұл кино Street Racer-лер жайлы байге түрінде көліктер жарыстырушы еді. Кейіннен криминал жағына бет бұрып, физикадан беретін мұғалімдердің көз жасын сүртетін байвикке айналып кетеді. Тез-тез шайларыңды қоя беріңдер, Каз Voice бәрін айтып береді. Айтпақ, Street Racer деген не екенін білмейтін болсаңдар, ағылшынша Street көше, Race, гонка, яғни жарыс дегенді білдіреді. Ағылшын тілінен сабақ беріп кетсем таңғалмаңдар. Не айтып кеттім? Қызықтың барлығы 4-ші фильмнен басталады. Міне, Доминик достарымен цистернадан бензин ұрлаймын деп жатқан кезде, Лети екеуі тығырыққа тіреліп жатқан кезде көріністі қараңдар. Ал 5-сінде ауыр сейфті доджыға тіркеп алып, бүкіл Рио қаласын талқандайды. 6-сында трассада танкпен жарысады. 7-сінде ғимараттан ғимаратқа секіріп, шын мәнісінде әуеде парашютпен самғайды. Сосын 8-сінде көшелерге машинадан жаңбыр жауғызып, сүңгуір қайықпен мұздың үстінен жарысып еді. Енді 9-сында не істер екен? Ғарышқа шама деп едік. Міне арманымызды орындайды. Тэш пен Роман Миньон мен Among Us-тағы костюмді киіп алып, ғарышқа самғайды. Келесі 10-шы бөлімде не күтер екен бізді? Сержан братанды тірілтіп, командаларыңа қосып алып, ақорданың алдында динозаврлармен жарысу ма? Чего, блядь? Персонаждарға келетін болсақ, Доминиктің Marvel мен DC комикстардан қашып келгеніне әбден көзіміз жетті. 9-шы фильмде де небір аунап секірулерден, аман қалулардан ұялар емес. Өлмей қалулар былай тұрсын, бұлар өлген кейіпкерлерді де тірілтумен айналысады. Мысалы, 4-сінде қаза тапқан Летиді 6-сында тірілтеді. 3-сінде Токио қаласында өліп қалған Хан есімді персонаж жаңа бөлімінде тіріліп келеді. Уайымдамаңдар. Ал шын өмірде қайтыс болған Пол Уокердің кейіпкерін 10-шы бөлімде тірілтіп, толық рөл берейін деп отыр. Жарайды, зұлымдарға келетін болсақ, форсажда мүлдем зұлым жоқ. Оның барлығы жағымды персонажға айналып бітті баяғыда. 5-сінде Доминик пен Хопс қырылысып еді, 6-сінде сүйісіп қалмаса екен деп тіледік. Және сол 6-шы бөлімінде Оуэн Шоуды ұшақтан лақтырып жібереді. Міне 8-сінші бөлімінде дін аман ешқандай тыртығы жоқ, енді бұл жағымды красавчик. 7-сінші бөлімінде оның ағасы Декард Шоу зұлымдық көрсетіп еді. Міне көзді ашып жұмғанша Хопс пен Шоу фильмінде протагонистің рөлін ойнайды. Бірақ Сайфер деген асауғатын бар, енді соны қолға үйрету қалды. Болды, 10-сінші бөлімін форсаж дәу отбасы деп қойға болады. Тағы клоун костюм киіп алып, үнді фильмдегідей бимен аяқталса таңғалмаймын. Мен туралы видео. Жоғай, сен туралы видео емес. Мен туралы видео қашан шығады? Форсажда нең бар, сен туралы емес қой бұл видео. Жақын арада шығады, уайымдама. Түф, бір киношолу жасайым деп не бір сандыраққа тап болдым ба, не өкіттіз? Жалпы форсаж 9 жайлы не айтуға болады? Осыған дейін 5, 6, 7, 8 қандай болды? Тура сондай. Айырмашылығы 9 деген санында. Ханның тіріліп келуі фильмге ықпалын тигізе ме? Одан не өзгереді, айтайын ба? Ештеңе. Жай әшейін фисташка жеп жүрген кейіпкер қосылады. Болды. Доминик баяғы әдеті. Сол ВК-дағы бір цитатаны айтады да камераға қырымен қарайды. Көтіңді қысшы! Ойнап айтам. Өй, бәсе. Тэш пен Роман әзілдейді, және ғарышта бір әзілдейді. Доминиктің інісі қандай зұлымдық атқарады дейсіңдер ме? Мен байқамадым шыны керек. Бұл фильмнен зұлымды әр іздеп, бер іздеп ақыры таппадым. 9-сында Брайан О'Коннорды тірілтеді деп еді. Қайран өсегі аман болсын. Машинасына көпті жабысып қалғандай түсіп бізбен бір амандасуға секундын қимады. Есесіне бүкіл фильмдегі операцияларға мияны жібере салыпты. Ал өзі үй жинап, кір жуып, бала қараудан қолы босамайды. Бірақ мойындау керек, фильмнің мақтайтын жерлері де жетерлік. Миға сыймайтын сюжеттерден ішпіса бергенде, кино бізді экшн сценалармен алдайды. Бұл жағынан сөз жоқ. Техникалық планда форсаж қашанда жақсы болған. Әрбір көріністер ешқандай жасыл хромакейсіз шынайы түсірілген. Бұл үшін Грузияның астанасы Тбилиси қаласында бір көшені жауып тастау арқылы жүздеген автокөліктер талқандалған. Білікті каскадер мамандардың сұмдық трюктары көзімізді әдемі көріністермен тойдырып жылдамдықты сезіндіреді. Бюджет актерлардың гонорарынан бөлек, түсірілім процесіне орынды жұмсалғаны байқалып тұр. Бірақ мына екі персонаждың жетіспеуі мені мазалаумен болды. Оған себеп Вин Дизель мен Дуэйн Джонсонның шын өмірде ұрсып қалғаны болатын. Енді кейінгі бөлімдерде татуласып, кейіпкерлері бірге ойнайды деп сенеміз. В такие вещи надо просто верить. Сосын менің сүйікті актрисам Гал Гадотты қайтарыңдар, шайналайындар. Естеріңде болса, ол 6-сында ханды құтқарам деп ұшақтан құлап кеткен болатын. Жағдайы соған ұқсас, Оуэнді да қайтардыңдар ғой. Не, Жазел тоқалдан туды ма? Давай қайтарыңдар. Ал жалпы киноға берер бағам? Ставлю им лайк. 10-шы бөлімінен бұдан қызық экшендар және терезеге қандай Мексиканың жалауы нелер екен, бұны енді уақыт көрсете жатар. Өйткені Каз Войстың кинокомиссиясы хронологиясы қаңырап қалмау керек. Бұл арнаның авторын танығыларың келсе, бүкіл сообществаны қарасаңдар түсінесіңдер. Осы жерден тоқтай саламыз. Видео ұнаса лайк басамыз, арнаға жазыламыз, қоңырау шаны басамыз. Mortal Kombat кинокомиссиясында көріскенше.